Өзгіде тақырттар. Келер жылдан медициналық мекемелерде фармакологтар қызметі енгізілет. Маманың міндеті науқасқа дәр-дәрмек тағайындау. Онда да қалаған жазбайды. Тиімді бағасы тұтынушыға ыңғайлы болуы шарт. Сондай-ақ ол базалық тізімде бар дәрі болуы керек. Бұлай жасауға екі себеп түрткі болыпты. Біріншіден халықаралық тәжірибені енгізу, екіншіден кей дәрігерлердің қандай да бір компанияның мүддесі үшін жұмыс істеуін тоқтату. Бұл жоспарды 2017 жылдың соңына дейін толықтай жүзеге асырамыз деген сенім бар. Әр мекемеде бір фармакологтан болады. Ал еліміз бойынша ондай медициналық мекеменің саны шамамен 8 мың. Қазір оларға маман дайындау ісін бастадық.